Достар, барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге мен Князев Ақжол. Бүгінгі біздің осы бастайтын курсымыз ол математикалық сауаттылық деп аталады. Жалпы осы математикалық сауаттылық курсы ол үлкенді кішілі 58 тақырыптан тұрады. Соның біз бірінші тақырыбын бастайық. Теңдеу деген. Бізге айтылған екен, егер а минус 15, а алу 15, ол бізден 0-ге тең болса, а қосу 15 нешеге тең деп. Біз мына жерде а минус 15 тең 0 деп берген екен, осы жерден аны табатын болсақ, мына минус 15 ар жаққа плюс 15 болып барады. Жалпы негізі алгебра деген сөздің мағынасы арабтың алжебр деген сөзінде жатыр. Ал алжебр деген сөз ол сол жақтан оң жаққа лақтырғанда немесе теңдеудің оң жағынан сол жағына лақтырғанда таңбасы ауысады деген процесті білдіреді. То есть алгебра деген сөз перенос, сол жақтан оң жаққа қарай перенос жасау ғой. Бірақ таңбасы қарама қарсы ауысады деген сөз. Сонда мына біреу алдына тұрған минус, бұл ары барды да мына жерге плюс болып кетті. Просто плюс жазылмайды көбінесе. Көбісі ойлап жатады, типа мына минус, осы минус ол аға тиісті деп. Жоқ, ол аға тиісті емес, ол 15-ке тиісті. Кез келген санның таңбасы өзінің алдына тұрады. Мысалы қараңыздар, 3 болса, өзінің таңбасы минус ол алдында тұрады. 3-тен кейін минус тұрса, ол мына минус, ол уже 3-тікі емес, ол одан кейінгі бір сандікі. Допустим, а деген сандық. Жарайды, темадан ауытқымайық. А тең 15 екенін тауып алды. Соны келіп, мына жердегі аның орнына 15-ті қоямын. 15 қосу 15 тең болады 30. 30 деген мендегі С жауабында орналасқан. Келесі. X қосылған дейді. 1 бөлінген X ол тең болады 5-ке. Бізге X квадрат плюс 1 бөлінген X квадрат тең нешеге. Жалпы мына жерде берілгенде X берілген, ал мына жерде X-тің квадраты. Квадратты алу үшін біз екі жағын квадраттауымыз керек. Теңдеудің екі жағына да бірдей амалдарды қолдансақ болады. Біз мына жағын квадраттаймыз. Неге кубтамаймыз, неге 4-ші дәрежеге салмаймыз? Просто мында бізге квадрат керек қой оң жақта. Сондықтан квадраттап жатырмын. Ал бұл бізде мына жерге ереже сияқты қылып жазып қояйық. А қосу b-ның квадраты деген 7-ші сыныпта өткен қысқаша көбейту арқылы ашылады. Қосу 2ab қосу b квадрат. Осылай ашылады. Сонда мендегі а деп жатқаным ол біріншісі x-тің квадраты. Қосылған 2 еселенген деп қоямын, мінекей мына 2-ні оқып қойдым. Енді біріншісі мен екіншісін жазу керекпін. Бірінші болып тұрған ол менде x, екінші болып тұрған ол менде 1 бөлі x. Қосылған енді екіншісін квадраттау керек. 1 бөлі x-ті квадраттаймын. 1 бөлі x квадрат. Тең, а мында 5-тің квадраты ол бізде 25 болады. Мына жерде, 2 емес, кешірім. Мына жерде бізде x пен x қысқарып кетеді. Сонда x квадрат қосылған 2 қосылған 1 бөлі x квадрат тең болады екен 25-ке. Мына плюс 2-ні ар жаққа лақтырып жүрсек болады. Сонда менде x квадрат қосылған 1 бөлінген x квадрат қалады. А плюс 2 ары барса ол минус 2 болып барады. Сонда x квадрат қосылған 1 бөлінген x квадратым менде 23-ке тең екен. Ал менде сұраған осы нешеге тең деп. А мен оны таптым. Ол менде 23-ке тең. Мен мұнда жауабын сызбаппын ғой. Кешірім сұраймын. Жауабы 23 болады. Енді келесі сеп, осы септі сіздер паузаға қойып өздеріңіз шығарып көріңіздер. Өйткені алдыңғы сеппен ұқсас, шықпаса қазір тексеріп көресіздер. X қосылған 1 бөлінген x тең 4-ке, ал x квадрат қосылған 1 бөлінген x-тің квадраты тең нешеге. Мына жерде екі жағында квадратта жүрсек болады былай. Сонда x квадрат қосылған 2 еселенген. Мына біріншіміз ол бізде x, екіншіміз ол бізде 1 бөлі x қосылған 1 бөлі x-тің квадраты, қысқаша көбейтумен тең 16. Неге өйткені ол 4-тің квадраты. X пен x кетіп қалады. X квадрат қосылған 2 қосылған 1 бөлінген x квадрат тең болады екен 16-ға. Мына плюс 2-ні ар жаққа лақтыратын болсам минус 2 болып барады. Сонда x квадрат қосылған 1 бөлінген x квадрат тең болады 16 алу 2-ге. Сонда x квадрат қосылған 1 бөлінген x квадратым 16-ны 2-ні қоссақ 14. Ол біздегі а жауабында орналасқан. Енді мына есепте бүйтіп берілген екен. 4-тің m дәрежесі тең 64 деп. И біз өзіміз логически ойлауымыз керек. 4-тің қанша дәрежесі 64-ті береді деп. Түсінесіздер ма? Мысалы,
4-тің квадраты ол 16. Ал 4-тің кубы ол бізде 64. Все, түсіндік. Демек 64 деген ол 4-тің кубы. Мына m-нің орнында 3 деген сан тұру керек. Ну, егер логически ойласақ. Ал егер прямой методпен шығаратын болсақ, бізге айтады, что екеуін бірдей санға келтір деп. Мына жақта 4 тұрса, мынаны да 4 арқылы жаз деген сөз. Ну, 64 деген ол 4-тің кубы. 4 пен 4 қысқарады да, m тең 3 деген шығады. Ну, былай егер прямой методпен шығаратын болсақ, m-ді тауып алдық. Енді екіншісін шығарайық. Түбір асты 625 тең n. Жалпы негізі түбірден құтылу үшін мына жерде 2 деген сан бар. Ол квадрат түбірде аталады. 2 деген жазылмайды ол просто. Мына түбірден құтылу үшін екі жағын квадратты бүйтіп. Квадратпен мына түбір кетіп қалады, мына жерде 2 кетеді. Сонда бір түбір қалады 625 деген. Ол тең n-нің квадратына. Мында тағы да түбір тұр. Ол түбірден құтылу үшін тағы да квадраттаймыз. Сонда мынаны да тағы да 2-ге өтем. Сонда 625 ол бізде n-нің 4 дәрежесі. Жалпы қандай санның 4 дәрежесі? Қандай санның 4 дәрежесі 625 береді. Мен просто жаттап алғам, енді 5-тің 4 дәрежесі ол бізде 625 береді. Сіздер де жаттап алыңыздар. Сонда n дегеніміз ол 5-ке тең. 5-тің 4 дәрежесі 625 береді. Енді мына өрнекті есептеңіздер дейді. m қосылған n бөлу 2. Мендегі m деп атқаным ол 3-ке тең. m-нің орнына 3-ті қоям. Ал мына жердегі n-нің орнына мен мына 5-ті қоям. 3 қосу 5 бөлу 2. 3-ке 5 қосам 8, 2-ке бөлем 4. 4 деген ол мендегі с жауабында орналасқан екен. Енді келесі есеп жаңағы есепке ұқсас, иә? P-нің кубы тең 27. Жалпы 27 деген ол 3-тің кубы. Демек 3-тің кубы ол бізде 27 ғой. Демек мендегі мында P-нің орнында 3 тұр. Демек P тең 3 деп айтып қойсам болады. Мында түбір, ішінде түбір. Мына түбірден құтылу үшін екі жағын квадраттаймыз дедік қой. Мына кетеді. Түбір асты q. 2-нің квадраты ол бізде 4 болады. Мына түбірден құтылу үшін тағы да квадраттаймыз. Кетеді. Сонда түбір асты q тең, 4-тің квадраты бізде 16 болады. Тағы да квадраттаймыз, иә, чтобы бізде түбірден құтылу үшін. 16-нің квадраты бізде 226 болады. Уайымдамаңыздар, сіздерде ұбт-да калькулятор рұқсат етілген. Так что 16-ның кубын, 16-ның квадратын тауып алыңыздар. P деген 3-ке тең, значит, P-нің орнына мен 3-ті қоя аламын. Қосу деймін, мында Q дейді. Q-дің орнына 226 дейді. 226-ны қоя қоямын. Сонда ол 259 деген санды береді. Ал ол мендегі A жауабында орналасқан. Келесі есеп. Бізде 6 алынған Z тең болады Z алу 6 дейді. Онда мынаны есептеңіздер дейді. Жарайды. Мен қазір онда былай жерсем болады ғой. Мына минус Z қалдырып қоям, минус Z. А мына Z-ті бер алып келем. Алу Z тең болады. Сонда мына жерде минус 6 тұр. Мына плюс 6-ны а жаққа лақтырам, минус 6 болады. Ну, Z-терді бір жаққа, сандарды бір жаққа жинап отырмын. Минус 2Z тең болады минус 12-ге. Z тең болады 6-ға. Z деген 6-ға тең екен. Өйткені минусты минусқа көрсек, плюс болып кететін жер. Енді жауаптардағы мына мәннің орнына мен Z-тің орнына 6-ны қойып көрейін. Қараңыздар, мында 5 деп тұр. 6-ның квадраты минус 12 көбейтілген 6 плюс 36. Бөлінген 6-ның кубы қосылған 2 еселенген 6-ның квадраты минус 3 көбейтілген 6 алу 4. Тең болады. Енді 6-ның квадраты менде 36 деген санды береді. 36. 12-ні 6-ға көбейтсем менде 72 болады. Қосылған 36. Достар, мен байқап қалдым, астында же көше салайын бүйтіп, Мен мынаны байқадым. 6-ның квадраты минус 3 көбейту 6 алу 4. Қараңыздар. 36-ға 36-ны қоссақ 72 ма? 72-ден 72-ні азайтсақ 0 болады. 5-ті 0-ге көбейтеміз, астында сандар бар тоже, 5-ті 0-ге көбейтсек 0 болады үсті. А 0-ді санға бөлсек тоже 0 болады. Жауабы демек D болады 0. Келесі есеп. А-ның дейді, минус 4 дәрежесі тең 81 болса, онда 3А-ның 4-тен 1 дәрежесі неге тең дейді? Вот, осы неге тең дейді. Қараңыздар. Бізде 81 деген, жалпы А-ның минус 4 дәрежесі, минустан құтылу үшін бұл бөлшектің бөлме түсіп кетеді бүйтіп.
1 бөлу а деймін да, и соның 4 дәрежесі деймін. Математикада сондай қасиет бар, алгебрада точнее. 7-ші сыныпта өттіңіздер сіздер. Мен жазып қояйын. А-ның минус x дәрежесі ол 1 бөлінген А-ның x дәрежесі. Немесе жашан сыртына жазсақ та болады. Былай x десек те болады. Осындай қасиет бар. Тең 81. 81 деген ол 3-тің 4 дәрежесі. Түсінесіздер ма? 81 деген 3-тің 4 дәрежесі жаттап аламыз. Мына 4-тен мына 4 қысқарады да, сонда 1 бөлу а дегенім ол 3-ке тең екен. Иә. Сонда а деп атқаным ол 1 бөлу 3-ке тең екен. Өйткені пропорция болады оның астында. 1 бар ғой, 3-тің астында 1. А мен 3 орындарымен ауысты. 1 мен 1 көбейте салып, пропорция қарапайым, иә. Енді бізге 3 көбейтілген а деген ғой. А мен а-ның орнына 1 бөлу 3-ті қоямын ғой бүйтіп. Соның 4-тен 1 дәрежесі. 3 пен 3 қысқарады, 1 қалады орында. 1-дің 4-тен 1 дәрежесі. Енді жаттап алыңыздар. 1-дің любой дәрежесі, кез келген дәрежесі 1-дің, ол 1-ге тең. Даже если там андай минус 5 дәрежесі болсын, 1-дің 0 дәрежесі болсын, 1-дің дәрежесі бөлшек болсын. В общем, дәрежесінде любой сан болса 1-дің, 1-ге тең всегда. Енді теңдеуді шешіңіз дейді. 19 бөлу x алынған 7 бөлу x қосылған 3 бөлу x алынған 2 бөлу 13 тең болады 3 бөлінген 13. Теңдеуді шешу үшін жалпы мына жерде ортақ бөлімдері бірдей болу керек қой, бөлшектің бөлімдері. Ортақ бөлім 1 жазып қоямын. 19-дан азайтамын 7-ні, қосамын 3-ті. Тең деймін. Мына минус 2 бөлу 13-ті ар жаққа лақтырамын. Сонда 3 бөлу 13-ке қосамын 2 бөлу 13-ті. 19-дан 7-ні азайтсақ, бізде 12, 3 қоссақ 15. 15 бөлу x тең болады. Мына жерде бөлшектің бөлімдері тең 13-тен. 3-ке 2-ні қоссақ, бізде 5 болады. Енді қараңыздар, x-ті табатын болсам, x-қа қарама-қарсы, диагоналіне қарама-қарсы тұрған 5 астына кетеді. Қалған сандар үстіне барады. 15 көбейту 13. Сонда 15 пен 5 қысқарады ғой, 3-ке бөлінеді. 3-ті 13-ке көбейтеміз, 39 деген санды аламыз. Өйткені 3 пен 13 қалады. 39 деген мендегі D жауабында орналасқан достар. Енді 23 бөлу x азайтылған 5 бөлінген x қосылған 4 бөлу x азайтылған 7 бөлу 17 тең 4 бөлу 17. Осын сіздер өздеріңіз отырып пауза оқып, видеоны өздеріңіз шығарып көріңіздер. Болмаса мен продолжениесін қараңыздар. Осы жерде. Ортақ бөлім x, сонда 23-тен азайтамын 5-ті, қосамын 4-ті, иә? Тең деп қоямын, мына минус 17 бөлінген. Минус 17-тен 7-ні ар жаққа лақтырам, иә? 4 бөлу 17, қосу 7 бөлу 17 болып барады. Неге өйткені оның алдында минусқа ары барса плюс болады. 23-тен 5 азайтамын 18, 18-ге 4-ті қосам, 22 бөлу x тең болады. Мында 4-ке қосамын 7-ні, 11 деген сан болады. Енді x тең деп жазатын болсам, x-қа диагоналіне қарсы тұрғаны сол астына барады, 11. Ал 22 мен 17 үстіне барады. Мұнеке қысқаратта 2, 2-ні 17-ге өтсек 34 деген сан болады. Ал 34 деген біздегі Б жауабында орналасқан. Достар, осы бүгінгі бірінші тақырыпқа арналған есептер аяқталды. Сіздермен болған мен Князев Ақжол. Олай болса, бізбен бірге екінші сабаққа кеттік.